Хабарымызды жалғастырамыз. Облыста аңшылық маусымы шілде айында ашылды. Өйткені жауапты министрлік 27 мамырда аң аулау қағидаларына өзгерістер енгізген болатын. Өзгеріс бойынша аң аулайтын аймақтардың территориясына да өзгерістер енгізілді. Енді өңірде тіркелген 3347 аңшы Саура, Қаражанбас, Голубая бухта, Қаратау, Қияқты, Бостанғым, Ашысор, Тоқмақ, Желтау, Көлеңкелі жерлерінде аң аулай алады. Аңшылыққа рұқсат етілмеген аймақтарда заңнамада белгіленген ережеге сай жүргізілу керек. Заңсыз әрекеттер үшін қылмыстық және әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. В области можно охотиться на следующий. Аңшылык маусымында көгершиндерді 20 тамыздан 30 қарашаға дейін, ал қаз бен үйректі 24 қыркүйектен 15 қаңтарға дейін, кекілікті қазанның ортасынан 90-ға дейін, қарсақ пен түлкіні 30 қарашадан 15 ақпанға дейін, қоянды да осы айдың басынан 31 қаңтарға дейін ғана аулауға рұқсат етілді.